Ассалаумағалейкум, YouTube көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бүгін жаз міне мезгілі келді. Қазір мойкалар жақсы андай сұраныста, солардың сұранысына қарай бізде Грасс фирманың шампундары, полировка, сол машинаны қарайтатын дөңгелек, сол заттар бар. Өйткені әрбір қазір мынандай осы бизнес бастаймын дегендерге де ой салсам болады да, соларға план болса да болады. Мысалы, Грасс фирма или Грасс емес, любой химияны алып, сондай мойкаларға барып келіссе болады да. Міне, біздің 20 литр бар, олар үлкен-үлкен объеммен алады, солар фирмамен аяқта келісіп аласыз. Мына жақта мойкалармен келісіп, солай бизнес жасасаң болады. Бізде мысалы Грасс фирма бар. Грасс фирманың бізде 1 литрдан 10 литр, 5 литр, 20 литрға дейін бар. Әртүрлі бағада, әрқайсысы әртүрлі. Оның бағаларын білу үшін бізге WhatsAppқа жазсаңыз болады, және де Instagramда директке жазсаңыз болады. Біз қазір Грасстың кішігірім 1 литрін және 0,5-тағы себетіндерін түсіріп кететін боламыз. Олай болса, келесі видеоны көрейік. Міне, достар, Грасс фирманың салон жуатыны бар. Бұның 1 литрі, сосын 5 литрі, сосын 10 литр, 20 литр болады. Және де мотор жуатын, ол да сондай 5 литр болады, 10 литр, 20 литр болады. Мыналар мойкаға, мойкашіктер қазір ана сам мой дейді ғой, мойка, өзін жуатын мойкалар өте ходовой. Соларға апарып, солармен келісіп, соларға сатсаңыз өте жақсы негізі мыналар. Грасс фирманікі. Сондай мойкалармен жұмыс істесеңіздер болады. Сосын мынандай 0,5-тағылар резинаға бар, полировка, бұл салонға өте керемет, иісі виноградпен и полировать етеді, два в одном ғой. И мыналар міне кузовқа бар, сосын мынау да кузовқа. Бұлардың тағы да басқа түрлері бар. Мына жерге сыймай қалғасын, мына жерге әкелмедік. Біздің басқа да заттарды көру үшін біздің Инстаграмға жазсаңыз да болады, директке, және де біз астына ссылка қалдырып кетеміз, сол жерде WhatsApp номерге жазсаңыз болады. Біздің басқа да видеоларды көрсеңіз болады, оның арт жағымызда видеоларымыз бар, соларды міндетті түрде көріңіз. Бізде оптом барлық товармен айналысамыз. Қазір Рамазан айына байланысты бізде алдыңғы видеоларды көрсеңіздер болады, жеңілдіктер болып жатыр, барлық бағаны түсіріп, жеңілдік жасап, бір ай осылай жеңілдік бағамен беретін боламыз. Хабарласыңыздар, жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса міндетті түрде қойып кетіңіздер. Әр қазағым дамысын, әр қазағым байқуатты, мықты, ақылды болсын. Астыға комментарияға міндетті түрде өз ойыңызды жаза кетіңіз. Достарыңызға осы видеоны таратып жүріңіз. Келесі видеода кездескенше, ассалаумағалейкум, рахматуллахи, баракат.